25 жылда Шымкент қалай өзгерді? Қала әкімінің журналистермен өткен баспасөз брифингісінде осы сұрақтарға жауап алынды. Білгеніміз қала аумағы 9 есеге ұлғайған, халық саны 2 еседен аса өсті. Шаһардың бюджеті 110 есеге артқан. Нұрмахан Кенжеханның бейнематериалында. 1991 жылы Шымкент қаласының тұрғындары 400 мыңға жуық болған, қазір 902 мыңнан асты. Қала шекарасы 13 мың гектардан 117 мың гектарға дейін ұлғайды. Сөйтіп аумағы жөнінен еліміздегі ең үлкен шаһарға айналды. Қала құрылысы қарқынды дамып, өз шекарасына Сайрам, Төле би, Ордабасы аудандарынан 77 мың гектар жер төлемі қосылды. Нәтижесінде оңтүстік Қазақстан облысының агломерациялық орталығы статусын алды. Елбасымыз атап өткендей, агломерациялық қалалар ел экономикасының қаңқасы. Қалада көп қабатты тұрғын үй құрылысын дамытудағы мемлекеттік бағдарлама шеңберінде 2005 жылдан бастап Нұрсат шағын ауданы салынып, 7374 пәтерлі 252 тұрғын үй пайдалануға берілді. Биыл 2051 пәтерлі 24 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Дегенмен бұл ауданда мектеп пен балабақша тапшы. Әкімшілік іскерлікті кіреді. Біз қазір мектептердің бәрін балабақшалар сол әкімшілік іскерлікте салып жатырмыз. Жаңағы 5 мектеп соғылады деп айтқан болса, ол жоспарда бар, ол мектептер соғылады. Қазір бірнеше жобалық сметалық құжаттамалар аяқталып жатыр бүкіл қала бойынша. Сол жерге біз осы жылда қазір бастап кеттік, келесі жылдарда біраз мектептерді соғылатын болады. Мен ойлаймын, осы 1-2 жылдың ішінде біз мектеп тапшылығын жойып, бұл мәселені толығынан шешетін боламыз деп. Тәуелсіздік алған жылы Шымкент тұрғындарының 17% жұмыссыз болған. Қазір бұл көрсеткіш 5% деңгейге түсті. Халықтың басым көпшілігі шағын және орта бизнеспен қамтылған. Шымкентте 74819 кәсіпкерлік нысаны бар. Онда 136000 астам азамат жұмыспен қамтылды. Нұрмахан Кенжехан, Батыр Оразбек, Бақыт Байлар, оңтүстік ақпарат.